Алматының орталық көшелерінің бірінде жарылған бензовозға қатысты техникалық сараптама қорытындысы шықты. Қалалық ішкі істер департаментінен таралған ақпаратқа қарағанда, көлік жүргізушісі өліп, Сейфуллин даңғылы бойындағы тұрғын үйдің 40-тан астам пәтерін өртпен шарпыған жарылысқа бензовоздың тежегіші істен шығуы себеп болған. Қытайда шығарылған көліктің меншігесі Гелюс компаниясы жарылысқа қатысты қозғалған қылмыстық іс аясындағы сараптама нәтижесінен ресми түрде бейхабар болып шықты. Біз көліктің тежегіші істен шықты деген қорытындыны дұрыс емес шешім деп айта алмаймыз. Осы мәселе бойынша ақпаратты басылымдардан оқып отырмыз. Ал компанияға экспертиза қорытындысы ресми жолданған кезде басшылық қандай да қадамға баратынын міндетті түрде мәлімдейтін болады. Гелюс компаниясының алматылық бөлімшесінде апатқа ұшыраған бензовозбен шыққан жері және әкелінген уақыты 1-5 көлік бар. Бұл жағы аталған компанияның техникалық материалдық базасымен танысқанда белгілі болды. Бізде сонда 2004 жылғы Қытай көлігінен тағы 5-еуі бар. Оның 3-еуі жөндеуде, 2-еуі жүргізушілердің қолында жүріп тұр. Ол көліктер сондай нашар деп айта алмаймын. Ақауын жөндеп қайта іске қосамыз. Көліктің сапасы жөнделуі салдарынан кісі өлімі болған сотта дәлелденсе, жауапкер қылмыс кодексінің бабына сәйкес 5 жылдан 10 жылға дейінгі түрме мерзімін алуы мүмкін. Айыпталушының аты әлі аталған жоқ, тергеу жүріп жатыр.